Өсімдіктерден жасалған қоянды көргіңіз бар ма? Нью-Йорктың Манхэттен аудандағы осындай алып көже көрермен көзайымын айналды. Сөйтіп Пасха мерекесі қарсаңында Рокфеллер орталығы жинап сала берді. Сан түрлі гүлдерден жасалған қоян мегаполистің көркін аша түсті. Ал 2000 түп лалагүл, азалия және премулдың хош иісі көрермендерді баурап, қала тұрғындары мен қонақтарының көңіліне шаттық сыйлады. Таңғажайып көріністен алғаш әсерді көзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Мұндай үлкен көжекті бұрын-соңды көрген емеспін. Тамаша. Керемет, күні кеше мұндай ғажап дүние болған емес. Әдеттегідей осы маңайдан өтіп бара жатқан едік. Зайыбым бірден гүлдің иісін сезіп, қоянның жанына келдік. Таң тамаша болдық.